Ал енді құрметті көрермендер, менің бүгінгі құралайдың құпиясы айдарында болатын тақырып байудың жолдары. Байудың құпиясы бар ма? Қалай бай боламыз дейді. Қазіргі нарықтық заманда, біздің заманымызда бай болғысы келмейтін адам кемде кем шығар. Бәріміз бай болғымыз келеді. Бірақ неге осы байлық деген біреуімізге бұйырады да, біреуімізге бұйырмай жатады? Соны мен біраз өмірде осы зерттеп келе жатырмын қыздар. Менімен бірге сіздер де осыны зерттеп жүрген шығарсыздар деп ойлаймын. Әлем психологиясын, әлемдегі мықты-мықты табысқа жеткен, жетістікке жеткен адамдарды оқысам, Брайан Трейси, Киосаки, Рэнди Гейдж, Джо Витали, тағы да көп осы сынды авторлардың айтуы бойынша, ол кісілер сөз құдіретін айтады. Сөз, бір ауыз сөз, Мақпал апамыздың әніндегідей, бір ауыз сөз қасіретті тияды, бір ауыз сөз ауыр дерттен жияды дейді. Міне біздің осы қазақтың қарапайым әні бүкіл әлем психологиясының ең алдында тұр екен. Әрбір адам өзінің сөзін дұрыстаған кезде ғана мына өмірге кішкене байлықтың ауылы бізге қарай, берекенің ауылы бізге қарай жақындайды екен. Себебі сөздің құдіреті өте күшті. Егер сіз ақша қолдың кірі, ақша су сияқты ағып кетіп жатыр, бай болған жаман деп айтып жүрсеңіз, бір галактикаға ма, әлемге ма қайтарылып келіп, сіздің күнделікті өміріңіз тура соған сәйкес болып кетеді екен. Сондықтан қазіргі мына мобильді ғасырда, ақпарат ағылған заманда біз сөз түгілі ойды да жөндеуіміз керек. Күнделікті мен сіздерге қыздар тапсырма беріп жүрмін. Сол ой туралы айтып кетейін. Тапсырмамен қоса мен сіздерге аффирмацияларды да айтқым келіп тұр. Аффирмация дегенді осы бірінші эфирімізде айтқанмын. Қазақша тағы бір түсіндірсек, аффирмация деген өзіңнің күйіңді келтіру. Бұл музыкалық аспаптарда әрбір ойнаушы жаңа музыкант өзінің күйін келтіреді. Домбырасының, гитарасының, пианиносының тура сол сияқты адам күнделікті таңертең тұрған кезде өз күйін келтіру керек. Ол үшін сіз бүгінгі тақырыпқа байланысты жаттап алатын, қалам саптарыңызды алып, қойын дәптерлеріңізге жазық қоятын бүгінгі күннің аффирмациясы: мен бармын, мен баймын, менде бәрі бар. Мүмкін сіз бүгін қарызды ойлап, немесе пәтер ақыңызды ойлап, қандай да бір ақшадан қиындық көріп отырсаңыз, сіз ештеңке өзгерте алмайсыз. Жаратушыға сенім арқылы, жаңағы сөздерді айту арқылы, жүрегіңізге бір жылулық құю арқылы ғана мүмкін өзіңізді кішкене жаңағы жүрегіңіздің сабырлығына әкеліп тоқтатасыз. Сондықтан қыздар, тағы бір менің тапсырмам бар. Аффирмациядан бөлек күнделікті мен сіздерге тапсырма беріп отырам. Бүгінгі тапсырмам мықты бестселлердің авторы «Құпия» деген кітапты оқыңыздар. Ол Ронда Берн деген американдық автор. Ол кісінің жаңа «Құпия» деген кітабы фильмі де шыққан. Осы фильмді көрсеңіздер, оның басты идеясы тартылыс күші екен. Мына жер анадағы, жер планетадағы тартылыс күші. Ньютонның кезінде физикадан оқыған заң бойынша біз денсаулықты да, махаббатты да, өмірдегі бар жақсылықты да барлығында біз бір тартылыс күш арқылы өзімізге жинап алады екенбіз. Сондықтан біз әрдайым жақсылықты айтып, біз тек қана байуды ойлап, сол кәсібіміздің ары қарай дамуын ойлап жүрген кезде ғана жақсы адамдар, жақсы дүниелер, жақсылықтың бәрі бізге келе береді екен. Бізге байланысқа шығып отқан көрермен бар екен. Алло, сәлематсыз ба? Алло, Құралай ханым. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба, қайырлы күн. Мен есімім Мөлдір. Мөлдір. Мен сізді әрдайым осы интернетте, инстаграмнан көремін. Сізді теледидарға көргеніме өте қуаныштымын. Ой, рахмет. Менің сізге қояр сұрағым, мен осы сізге инстаграм желісінен сізге қосылғалы, осы сіз байудың жолдарын, армандар орындалады деп жатырсыз. Осы ваза богатства дейді. Осы ваза богатствоны мен де жасап көрдім. Бірақ бұған қалай біз не, ол кезде мантралар дейді, біз сүрелерді оқып. Алло? Иә, иә, тыңдап тұрмын, Мөлдір. Сүрелерді оқып, сүрелерді салуға болады ма? Бізге мысалға ана жерде айтылған мантралар. Алло? Әрине болады. Біздің өзіміздің ислам мәдениеті, өзіміздің шариғатымыз, бүкіл әлем психологиясындағы ең бір соны ғана тыңдау керек қыздар, қазақтың қыздары. Ал енді жаңағы түрлі техникаларды жасау, бұл психологиялық техникаларды жасау деген, бұл адамда біз жүрегімізбен бәрін қалай береміз. Баспаналы болғым келеді, Астанаға көшкім келеді, көлік алғым келеді, ақшалы болғым келеді, мынандай қызметке тұрғым келеді деп
жер планетасында 7 миллиард адам болса, оның бәрі айтады. Неге біреудің ойы өзгеріп жатады да, ал біреу бір кісілердің армандары орындалмай жатады? Себебі бізде мына миымыз сенбейді екен. Әрбір мүше, мына көз, кейбір адамдар визуалды адамдар болады. Көзбен көреді де, соны жаттап алады. Кейбіреулер аудиалды адамдар болады. Құлақпен естиді. Ал біздің мына миымыз сенбей тұрады екен. Сіз айтсаңыз, мен осылай осындай қызметке кіремін, мен әкімшілікте осындай бір есепші болып кірейін деп жатырмын деп ойлайсыз, армандайсыз сол қызметті. Бірақ сізге жаңағы болмайды. Бір жыл өтеді, бір жарым жыл өтеді, ол жұмыс болмайды. Неге ол болмайды? Себебі сіздің миыңыз сенбейді. Қайдағы сен әкімшілік, қайдағы сен мөлдір бұндай саған байлық деген сияқты сөздер арқылы сіз жаңағы өзіңіздің қызметіңізге сенбейсіз, жаңа әкімшілікке барып бас есепші болуға сенбейсіз, содан кейін сіздің арманыңыз орындалмайды. Ал енді мынандай техникалар, психологиялық техникалар, бұлар жаңағы мен кешеден бері айтып жатқан, жазып қойыңыз, кітаптарды оқыңыз, тартылыс күшіне сеніңіз, түрлі дүниелерді жасаңыз деп жатқанның бәрі мына миды сендіреді екен. Ми сенген кезде қана адамның өміріне сол дүние қайтып айналып келеді екен. Бұл психология ілімі деген жанды емдеу. Бұны психиатрлармен шатастыруға болмайды. Сіз мысалы тісіңіз ауырса, тіс дәрігеріне барасыз, басыңыз ауырса, жаңағы терапияға барасыз. Сол сияқты бұл жан ауруын емдейтін психология ілімі. Бұны біз шетелдіктер осы біздің ғасырымыздың алдында 1980 жылдары, 50 жылдардан тіпті сондай кітаптар бар. Америкада, шет елдерде, мына Европада. Ал бізге одан кейін орыстарға жетті 2000 жылдар, енді міне 2010-нан бастап мына одан кейін де бізге жетіп жатыр. Сондықтан әрдайым да мына миды сендіру керек. Адамның миы сенген дүниеге сіздің сеніміңізге сол кезде ғана болады, сенген кезде ғана болады. Сондықтан осыны айырып алыңыздар. Мөлдір, көп рахмет сізге. Енді менің инста парақшама мына біздің Бақытты әйел бағдарламасының парақшасына келіп түскен сұрақтармен сіздермен бөліскім келіп тұр. Өзім кеше сол кісілердің сұрақтарын теріп алып жаздым. Сәлематсіз ба, менің сұрайын дегенім, жеке кәсіппен айналысамын. Көтерме сауда міне 10 жылдан асып кетті дейді. Басында жақсы табыс тауып жүрдім, жағдайымыз жақсарды, жасырын емес. Алайда соңғы кезде түк те жолым болмай қойды дейді. Ісім кері кетіп жатыр. Жарайды, сынақ, садақа деп ойласам да, саудам жүрмейді дейді, құлдырап бара жатыр, кәсібім құлдырап бара жатыр. Қандай кеңес бересіз? Қай жерден қателестім? Саудада сауаттылығым да тәжірибем де жетерлік дейді. Құрметті қыз-келіншектер, әрбір істе, сізде саудада болсын, немесе басқа да қандай, міне журналист болыңыз, сіз шаштараз болыңыз, бет дәрілейтін визажист болыңыз, бірінші күндегі жүрек үлпілдеу керек. Не үшін даяшы бірінші күн жұмысқа тұрғанда оған көп жаңағы ақы төленеді екен, жаңағы шайға берілетін ақша көбірек болады екен, бірінші күні жұмысқа тұрған адамның жолы болады екен. Себебі бірінші күні жұмысқа кірген адамның күш жігері ерекше болады. Сол бірінші күнді, мына сіз жаңа айтып жатырсыз сұрақта, 10 жыл болды деп. 10 жыл болды саудаңыз, 10 жыл, 15 жыл жұмыс істеген мамандар күнделікті үйреніп кетеді. Өзіне бір тәкаппарлық ойнайды. Мен мықтымын деген сияқты. Себебі сізден кейін жаңадан жұмысшылар жұмысқа келеді. Олар түк білмейді, сіз оларға төбеден қарайсыз былай. Қалайсыңдар, мен бәрін білем деген сияқты тәкаппарлық. Міне сол кезде біздің мына материалдық жағдайымыз кішкене кесіле бастайды екен. Сізге саудаңызға, сіздің дүкеніңізге келген әрбір клиентті сіз бірінші күні, дүкеніңіз ашылған күні қалай күттіңіз? Жанарыңыз қалай жанды? Жүрегіңіз қалай толқыды? Сіздің ең бірінші сіз шаштарасыз, ең бірінші шашты сіз қалай жасадыңыз? Ең бірінші бетті қалай әрледіңіз? Тура солай болу керек. Мүмкін сіз 10 жыл бояп адамдарды шаршап кеткен шығарсыз. Мүмкін шашты тарап-тарап 20 жыл шаршаған шығарсыз. Сонда да сізге әрбір клиент маңызды. Әрбір келген адамды сізге әлем жіберіп жатыр. Сізге сол нәсібіңізді беріп жатыр. Сіз балашағаның сол нәсібін өзіңіздің бір немқұрайлығыңызбен, өзіңіздің бір тәкаппарлығыңызбен қойшы, сол бола салады. Жарайды, бүгінше былай-былай жасай салайын, өйтіп жатыр ғой дейді. Бірақ бізде мына қазақта да айтады, екі періште жазып отырады дейді амал дәптерлерге. Сол жазулар бар, өмірдің ережесі бар. Әлем бізді әлдилеп отыр. Барлық зат көрініп тұр. Сондықтан әрбір қызмет істегенде адал, бар күшіңді, бірінші күн қалай шықтың? Сен 15 жыл істеп жатсаң да, 20 жыл істеп жатсаң да, шаршасаң да, ақша керек па? Істеңіздер, адал істеңіздер. Ал енді құрметті көрермен, телефон соғып тұрған байланыс ашығып тұрған қыз бар екен. Алло. Саламатсыз ба? Үлкен кісі. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Әйел бақытты әйел бағдарламасы. Мен Айнұрға, Айнұр,
тамағыңның дәмі болсын, Айсылу салоныңның сәні болсын. Мақпал менен Құралай кеңестерің жас келін менен қыздарға пайдасы дейсін дегім келеді. Әумин, рахмет, көп рахмет. Айналайын, айтып атқандарыңның бәріне қосылам. Өте жақсы сөйлеп атысын, өте жақсы кеңес айтып атысын. Осы үш күннен бері мен сені үздіксіз тыңдап отырам. Мен радиоға қосылам, эфирге шығам. Неге бәріне сондай сыр бойынан, Қызылорда облысынан, сыр өңірінен ханым деген апа. Рахмет, ханым апай. Мына сендерге айтатын кеңесім біріншіден. Жаңағы әйел бақыты деп атсыңдар ғой, бақытты әйел деп атсыңдар ғой. Мен кеңес кішкентай ғана айтып кетейін, уақытыңды көп алмай ақ қояйын. Мына әйел ақылды болмай, ер бақытты болмайды дейді. Ой, рахмет, менің принципім. Иә, сосын мына сендердің мына киген бір киімдерің маған ұнап отыр. Киімді әдемі болып киіп шығып атсыңдар. Жалаңаш, жалпы киім кигендеріңді ұнатпаймыз. Осы киімдеріңнен айырылмаңдар, киім бұзылып кетпеңдер. Шаштарың үлгісі де, өздеріңнің сөздеріңде бір сондай жақсы эфирге шығып тұрсыңдар. Айнұр ханым да, сен де, жаңа Мақпал да киген киімдерің. Сендер осы, сендерге қарап үлгі алады қыздар, келіншектер. Мына айтқан сөздерің өте-өте, Құралай ханым, бір сондай дауысың да жұмсақ, әрі адамның бойына осы кәдімгі жылылық болып сезіліп жатыр. Айналайын, мына жас келіншек пен қыздар сендерден үлгі алсын. Сенің айтқан сөзіңнен рахаттанып, солардың семьяларына кішкентай да болса жұғысты болсын дегім келеді менің. Көп рахмет, ханым апай. Көп рахмет. Бізді қанаттандырып, бізді ерекше бір мақтап жібердіңіз. Көптен бері мына үш бір апта бойы біздің қобалжыған бір жүрегімізді шынымен мына эфир, тікелей эфир деген өте соның бүкіл қиындығын алып тастағандай болдыңыз. Көп жасаңыз апа. Сізге денсаулық, бақыт, байлық тілеймін. Қазір бізде жарнама. Ал құрметті көрермен, құлақтарыңызды түре отырыңыздар. Бізде өте қызық құпия әдістер болып жатыр. Құпия ақпараттар беріп жатырмын. Маған хат жазған Анар деген сіңілім бар екен. Біз күйеуіміз екеуміз 10 жыл болды отасқанымызға дейді. Екеуіміз де үйдің кенжелеріміз дейді. Туыстарымыз, бауырларымыз ақшаны төркін жағынан да, өзіміздің қайын жұрт жағынан да бәрін әрдайым беріп отырады, үйімізді де алып берді, бірақ бір береке болмайды. Қарыз, кредит деген мойнымызда әрдайым тұрады, кетпейді, бұл не болды дейді. Анар сіңілім, енді сізге айтарым, бір жаратушы бәрімізді жаратқан кезде бергіш адамдар және алғыш адамдар деп мен бұны өзім бөліп қойдым. Өзімізді солай жасымыздан өзімізге сондай бір айдар тағып қояды екеміз де, содан бергіш адамдарға жоғары жақтан беріле береді екен, алғыш адамдар соны әрдайым алып жүреді екен. Бірақ та біреуден сұрағанша, адамнан сұрағанша, жоғарыдан сұрағанымыз, жаратушыдан сұрағанымыз дұрысырақ сияқты деп ойлаймын. Бірінші бұл сіздің принципіңіз кішкене дұрыс емес деп ойлаймын. Себебі кейбір отбасыларда қарап отырсақ, 5 ұлы болса да, 10 ұлы болса да, ішінде бір нәсібесі, несібесі көп бір бала болады. Бауырларына жанашып отыратын, ата-анасына жанашып отыратын, әрдайым ата-анасын ауруханаға жатқызып, бір емдік шаралар жасап, сыйлықтар сыйлап жүретін бір ішінде бір бала болады, сол баланың несібесі әрдайым жоғары болады. Міне, бергіш адамдардың жолы болғыш болады. Беретін адамға жаратушы жоғарыдан көп нәрсені құя береді. Сондықтан кішкене өзіңіздің өмір сүру әдісіңізді кішкене өзгертсеңіз дұрыс болады ма деп ойлаймын. Тағы бір жерден бір оқығаным бар еді. 18 жасқа жастан асқаннан кейін ата-анадан ақша алсаң дейді, екі есе кемейді дейді несібең. Ал егер 18 жасқа дейін, енді кәмелет жасқа, 18-20 жасқа дейін ақшаны бауырлардан, туыстардан ала беруге болады, ал енді одан кәмелет жасынан асқаннан кейін керісінше берсең дейді ата-анаңа, бауырыңа берсең, екі есе несібең көбейеді дейді, екі есе береке құйылады дейді. Сондықтан Анар сіңілім, жазғаныңа маған осындай хатты көп рахмет. Енді менің ойымның дұрыс бұрысын өзің саралап, сенде әлі балалар бар, отбасың бар, балалардың болашағы бар, біреудің көңіліне қарап, оның жағдайы кейін бола ма, көңілі бола ма, екіталай ғой. Ал жаратушы әрдайым бізге қарап тұр. Бізде байланысқа шығып тұрған көрермен бар екен. Алло, сәлематсыз ба? Алло, тыңдап тұрмын. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Мен сіздерге осы бақытты әйел бағдарламасына тілегімді айтайын деп едім. Дауысыңыз қандай нәзік еді, рахмет. Кішкентай қыз сияқты.
тыңдап тұрмын, айта ғой жан. Иә, осы сіз әдемі болсыз, осы төртеуіңізде бақытты болыңыздар. Енді әңгіме сұрақ қойын дейді. Естіп тұрмын, айта ғой, айт. Ойыңды айта бер. Алло? Естіп тұрмын, айта ғой. Иә, осы сіз өте жақсы сөйлейсіз. Сізге енді сұрақ қойсам, сіз осы баюдың жолдарын сіз қашаннан бері білесіз? Баюдың жолдарын мен осы отбасылы болғаннан бері зерттеп келе жатырмын. Себебі бізде бұрын бізді тәрбиелеген аналарымыз кеңес өкіметіндегі мына 90-шы жылғы тоқырау заманда бір қиыншылық болды ғой елімізде, теңге ауысты. Сондай бір замандарда біздің аналарымыз әр қашан үнемшіл болатын. Мынау болмайды, мынаны ысырап жасайсың, мынаны тиіспе, жаңағыны алма, бір нәрсеге қызығып бір көйлек кисең, әпкеңдікін кие сал. Немесе сондай бір, біз сондай психологиямен өскен қыздарымыз, соны мен өзім мына көптеген енді қызығасың ғой, жан-жағыңа қарайсың, студент болдық, бой жеткен қыз болдық, әдемін кигің келеді, көргің келеді, сонда ойлайтынмын, неге біреулерге байлықты үйіп төгіп береді, неге бізге жетпей жатыр деп. Сондай кезде мен оқып бастадым, мына оқы және оқы деген жаңағы сіздерге бүгінгі тапсырманы беріп жатқаным да сол. Мықты-мықты авторлардың, әсіресе бүгінгі тапсырма «Құпия» фильмін қараңыздар, «Құпия» Ронда Бернің жазған кітабын оқыңыздар. Сосын одан да бөлек жаңағы Джон Кейха дегеннің «Ұлы сана бәрін де шешеді» деген. Одан кейін Джо Витали деген автор бар. Осы авторларды сіздерге бүгін қайталап айтып жатқанымның себебі осы кітаптар менің жетістікке жетуіме, ішіндегі мына баюдың жолдарының кеңестерін айтқанда көп маған көмек берді. Себебі мен бір жерден оқығанмын, егер бақытты болғың келсе, бақытты адамнан кеңес сұра дейді. Бай болғың келсе дейді, бай болып жүрген адамның әдістерін қайтала дейді. Егер сұлу болғың келсе дейді, сұлу адамнан ақыл сұра дейді. Сондықтан сондай бір мықты-мықты өзі жетістікке жеткен адамдардан сұрап, солардың жазғандарын оқу керек. Бізде байланысқа шығып отырған көрерменіміз бар екен. Алло, сәлематсыз ба? Ханым, бәрлеріне де табыс тілеймін. На передачалар ұзағынан болсын. Күнде көріп отырамын, қуаныштымын. Табыс тілеймін. Ой, рахмет. Бақытты әйел программасына. Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Талғар қаласы, Алматы облысынан. Аха, сұрағыңыз бар ма осы тақырыпқа? Сұрағым жоқ, соның тілегімді айтайын деген ғой. Жақсы, мына бақытты әйел жақсы передача ғой. Күнделікті көріп, немерелеріммен қарап отырамын. Көп рахмет. Табыс тілеймін деген ұзағынан болсын. Көп рахмет. Қашан да тілектерін, айтқан әлерін тыңдап қуанып отырамын. Бәріне табыс тілеймін. Рахмет, көп-көп. Біздің мына эфиріміз басталғалы өте көп толассыз қоңырау келіп жатады. Мына редакторларымыз айтып жатады, толассыз біздің мына WhatsApp желісінде де өте сұрақтар өте көп қойылып жатады. Енді мен келесі бір сұрақты қойғым келіп отыр, оқығым келіп отыр.